Елбасының биылғы жолдауы көптің көкейіндегі мәселелерді дөп басты. Жолдау жолдары үкімет пен жергілікті атқарушы билікке нақты тапсырмаларды жүктеді. Осының арқасында халқымыздың әл-ауқаты артып, тұрмысы түзелмек. Бір сөзбен айтқанда, маңызды құжат қазақстандықтардың өз отанында жайлы да бақуатты өмір сүруіне арналып отыр. Елбасы жолдауын ойып тыңдаған өңір ардагерлері осындай ой қорытуда. Елғамын ойлаған қариялар қауымы қоғамдық өмірден ешқашан қалыс қалған емес. Сондай жандардың бірі Махмет Демесінов. Ақсақал ғұмырының көп бөлігін ұстаздыққа арнаған. Сондықтан елбасының білім беру саласына қатысты айтқан сөздерін мұқият тыңдап, президенттің бастамаларына ризашылығын білдірді. Жолдаудағы жағымды жаңалықтар ұстаздар қауымы үшін төл мерекедегі үлкен қуаныш болды, дейді ақсақал. Ұстаздардың статусын көтергеніне мен өте қуаныштымын. Мұғалімнің ісі, яғни ғалым да, ақын да, елбасы да, мына барлығы мамандардың бәрі осы мұғалімнің қоластынан шығады. Солар бірінші дәріс береді, қаттанытады, одан кейін оларды есепке, білімге үйретеді. Қазақта Машекеңнің айтқаны бар, Маша Жүсіп данамыздың. Не нәрсе парыз болса, ғылым парыз, ғылым білсең өтелер қанша қарыз. Әуелі істерістің ғылым біл, содан кейін қанша айт, оныншы айт Құдай қарыз, дейді. Яғни, неге бұл кісіні? Міне, сол нені біздің елбасымыз осыны айтып отыр. Жолда ұстаздардың ғана мәртебесін көтеріп қоймай, жалпақ жұрттың жағдайын жақсартуды көздейді. Ең төменгі жалақының 1,5 есеге өсуі еңбекақысы аз адамдарға тұрмысын түзеуге мүмкіндік береді. Жолдау дер кезінде қолғалар шараларды ұсынып отыр, дейді Қаршыға Шаяхметов. Ең төмен жалақының өзі 1,5 есеге өседі, дейді. Бұған байланысты көптеген жағдайлардың барлығы, көптеген азаматтардың барлығы жағдайлары түзеледі ғой. Ең төмен жалақыға көптеген дүниелердің барлығы байланысты болғандықтан мен өте қуанышты жағдайда болдым. Тарифтерді жиі өсіріп, халықтың қалтасын қағып отырған монополистерді жөнге салуды тапсырған елбасының сөзіне риза болмаған адам жоқ. Сылтау тауып бағаны өсіруді әдетке айналдырған монополистер халықтың тидығына әбден тиіп бітті. Әсіресе зейнеткерлер қауым үшін ай сайын коммуналдық қызметтерге қомақты ақша төлеу қиын. Жолдау әдеттегідей санкцияланды қамтыды, алайда биылғы жолдаудың жөні бөлек, дейді қариялар қауымы. Өйткені бұл тікелей халықтың қамын жақсартуға, әл-ауқатын өсіруге бағытталған құжат. Қуандықтан Абас, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.